Сәлем, сендермен бірге мен, Маша. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер, достар. Өте көптен бері видео шықпай кетті, ренжімеңіздер, достар. Мен көп андай вообще видео түсіргім келмей жүрсе, өйткені сіздер, достар, тіркелмей көресіздер. Менде дейді просмотр көп, бірақ дейтін подписчик өте аз, достар. Бізде 400 подписчик болып тұр екен. Давайте, мен 1000 подписчикке жеткім келеді, достар. Давайте, астында тұрған қып қызыл подписчик, қып қызыл подписаться деген кнопка бар, соны бәріңіз бас бас бүйтіп қолым, менің қолымды көріп тұрсыз ба, хоп деп басып жібересіз, болды, достар. Басқа ештеңе сұрамаймын және де лайк басып кетіңіздер, болды. Иә, бүгінгі бөлімде, достар, Скайблоктың келесі бөліміне өткен болатынбыз. Алдыңғы бөлімде біз дейтін өрмекші адамның, осы Скайблокта өрмекші адамдарды тауған болатынбыз. Иә, неше түрлі костюмдердің өзінің кәдімгі персон андай бар ғой, неше түрлі костюм бар ғой ше, в общем, сондай тауып алған болатынбыз. Енді бүгінгі күнде мен не тауып алатынымды білмеймін. Әрине, сіздер біліп отырсыздар не тауып алатынымды, сондықтан комментарийға жаза кетіңіздер. Тағы да қызықты нелер тауып алайын, не қызықты вообще Скайблокта дейтін. Мынау сундукта дейтін осы нешінші рет уже дейтін, уже дейтін, так, үш бес рет уже почти дейтін. Мына сундукта ештеңе таба алмайды бізде, яғни осының астында тұр ғой қысқы жері. Достар, давайте, бірінші, әрине, біз дейтін ағаштан тауып аламыз ғой, ағаштан тауып аламыз қазір. Так, осы ағаштан қазір сындырып сындырып аламыз, достар. Көптен бері видео шықпайды деп ренжімеңіздерші, Маша дейтін өте шаршап қалған болатын, сондықтан ренжімеңіздер деп ойлаймын. Так, қазір мына ағаштардың бәрін сындырып сындырып алайын. Так, тез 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 мынаның бәрін сындырып, осыны да қазір дейтін. О, болды, төртеуін сындырып алдым. Қазір бізге, әрине, верстак керек, верстак жасап аламыз әдеттегідей ғой, достар. Е, тағы да Скайблоктан қандай персонаждар, қандай қызықты бөлім қылып шығарайын, достар, бәрін комментарийға жазып кетіңіздер, өйткені сіздердің комментарийлеріңіз бізге, әрине, маңызды. Так, хоп, мынаны аламыз да, бізге, әрине, бірінші, хоп, екі күрек алып алайық. Екі күрек жетіп қалады бізге. Ал, достар, давайте, кеттік, бастаймыз ба? Біз бастайық, достар. Ох ты, уже бірдеңе тауып алдым, достар, мына қараңыз. Так, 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 мына жердің бәрі неге құм кетеді, достар? Құм құм болып кетеді мына жердің бәрі ғой. Так, қазір мына жердің бәрін енді, мә, бір тазалайтын болды ғой. Давайте, достар, видеоға лайк басып, арнаға жазылып. Бізде өте подписчик саны дейтін өте аз, сондықтан дейтін бәріміз тіркеліп кетейікші. Уже мына жерден, достар, паутина көрдім. Тағы өлмекші адам тауып алмасам болды, достар. Так, оп, мына жерді бүйтіп бүйтіп сындырып, так, тез тез бәрін. Мына жерде бірдеңені тауып шығады, достар, тыңдаңыздаршы. Так, бірдеңені тауып шығады. Ана қараңыздар, көрдіңіздер ме? Так, мына жердің бәрін тазалап тазалап аламыз, тез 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 тез, давай. О, достар, мына көріңіздер, мына қараңыздар. Ух ты, достар, мына жақта тас бар ғой еще. Сонда біздің жеріміз тас болып тұр ма? Достар, мына қараңыздар, ема, достар, ей, мына жерге шыға алмай ғой. Давайте, достар, мына жердің бәрін дұрыстап көру үшін тез тез сындырып тастап, бәрі бәрі бәрін тез тез жазып, дұрыстап алу керек. Өте, әйтпесе сіздерге дұрыс көрінбей қалады қазір. Так, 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 достар, че то дейтін бір персонажға ұқсап тұр супергеройлардағы. Достар, кімге ұқсаттыңыздар, кімге ұқсаттыңыздар? Сіздер, әрине, білесіздер ғой, иә? Сонда да комментарийға жазып кетіңіздер. Және де, достар, комментарийға жазып кетіңіздерші, маған өте қызықты сіздер. Давайте, о, сынып қалды бірінші не, лопатам бар ғой. Давайте, достар, өздеріңіз жазып кетіңіздерші комментарийға. Давайте, кім Марвелдан, яғни супергеройлардан қайсысының фанатысыздар, қайсысын жақсы көресіздер, көп көресіздер деген сияқты, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Мен соның бәрін оқитын боламын және де лайк басатын боламын комментарийларыңызға. Сондықтан, достар, давайте, арнаға тіркеліп ұмытпайықшы, өтініш, мен айта беремін, өйткені дейтін, достар, білмеймін неге екенін, өте көп просмотр, бірақ дейтін подписчик саны аз, достар. Сондықтан мен тез тез 1000 подписчикке жеткім келеді. Сондықтан давайте, бәріміз подписаться кнопкасын басып жіберсек болды, достар. Так, е, біз не төбесін сындырып жатырмық? Е мое, астын сындырайық уже. Мына, оп, так, жемелеп түсіп алайықшы. Ай, кет, ей, ей, мен үстіме не киіп алдым? Е, достар, мына қараңыз. Ой, достар, екен, ой, мына жерді тексерші. Е, мен не видео таптым ғой? Ема, достар, әрине, бұл сіздер білетіндей темір адам, достар. Темір адамның, достар, коллекциясы жиналып қалыпты бүгінгі күнде. Келесі кезеңде, яғни, достар, темір адам болып тұр ғой осы кезең ғой. Келесі кезең қайсы бөлімде болады вообще? Ай, мынаны қараңыздар, достар, мына жерді сындырып жіберіппін ғой мен байқамай. Давайте, тез тез сындырып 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 сындырып. Давайте, бәріміз дейтін қазір дейтін сундук бар ғой еще мына жерлерде. Қазір сундукты бірге ашатын боламыз видеоның соңында. Әшейін қарайық, достар, өте қызықты. Ух, мына жерге түсіп кетпегеніме шүкір мен дейтін. Так, оп деп мына жердің бәрін сындырып аламыз. Так, мынаны сындырып аламыз, мынаны сындырып аламыз. Хоп, еп, почти болады, иә. Достар, міне, сынып шықты мына екі, болды. Көп шаршап кеттім уже, құмның бәрін сынып сындырып. Мына жерге доска қойып жіберейік. Все, достар. Вау, достар, мынаны қараңыздар. Мынаны қараңыздар, достар. Темір адамның коллекциясы, достар. Мынандай түрі бар ғой, дата. А, мынандай түрін көрдім мен. Е, мана сары түрін көрмеппін, бірақ, достар, сары түрін көргенсіздер ма темір адамның? Е, мына түрі енді білем почти. Мына түрін де білем, достар. Ең бірінші жасаған костюмі ғой бұл темір адамның, яғни Тони Старктың. Және де мына костюмін білем, ана негрдің костюмі ма или жоқ? Альтрон ба? А, жоқ, Альтрон емес. Так, достар, прикинь, мына жерде мынау не? Тұлға ма? Мына костюмді білмейді екенмін, достар, мен, прикинь, мына костюм білем. Мына костюм білмейтін сияқтымын, достар. И және де мына костюмі білемін, достар. Давайте, сіздер жазып кетіңіздерші, қай костюм, достар, сіздер таныдыңыздар, соны жазып кетіңіздер. Ема, достар. Е, давайте, достар, киіп көрейікші. Йоу, достар, мынаны қараңыздар, темір адам. Йоу, еще ұша алады, достар. Мынаның бәрін тез, ой, мынаның бәрін тез сындыра алмайды екен, айтпақшы, темір адам. Хе. Так, достар, короче дейтін, біз қазір супер способностьтар бірге, давайте, киімдердің бәрін киіп шығайық, сосын супер способностьтарын бірге көретін боламыз. Давайте, мынаны киіп көрдік. И мынаны қараңыздар. Уа, достар, мынаны қараңыздар, қалай, әдемі ма? Кем мен, ай, ей, кеміс, не істедің? О, машаға жараса ма? Жарасып екен, достар, машаға. Так, хоп деп киіп, шешіп аламыз да, келесісін көрейік, достар. Так, келесі. Ох дейді, достар, келесі өте әдемі екен мынау, достар. Бірақ мынау ұнап тұр маған, бар ғой, мынау ұнап тұр, мынаның стилі күшті екен. Так, мынау, иә, достар. О, о, ну, ей, ашсай. Е, мына, достар, мынау бетімді ашпайды, прикинь. Давайте, достар, мынаны көрейік. Вау, достар, мына қараңыздар. О, мынаны қараңыздар, бетімді ашты, мені қараңыздар. Хе-хе. Так, оп дейміз да, мынаны шешіп тастаймыз. О, достар, қара түрі енді серьезно көрінеді, түрін қараңыздаршы. Команда қорқынышты көрінеді бар ғой. Төсіндегі ана нені қараңыздар, жүрегіндегі моторды қараңыздар. Вот, достар, қалай әдемі көрінеді, иә. Е, мынау дейтін не, достар? Так, хоп. Ох, достар, мына қараңыздар. Ей, мынау невидимка. Мынау ең бірінші костюмі, короче, ненің бар ғой, темір адамның. И мына костюмі қараңыздар. Вот, достар, мынаны қараңыздар. О, ай, менде невидимка болып тұр ғой. А, бәсе, мына қараңыздар, достар. Бүйтіп ашып жауып, ашып жауып. Так, хоп. И сарысын көреміз, достар. Сарысын қараңыздар, сарысы да өте керемет сияқты, достар. О, мынау да аша алады екен, достар. О, жақсы, жақсы. И мынаны көреміз. Эх, достар, вот. Так, енді бұны шешіп тастаймыз. Енді, достар, давайте, кеттік, супер способностьтарын көрейік. Способностьтан бір. Е, мына жерде, достар, өрмекші адамның темір өрмекші адамы жатыр ғой, достар, сундукта. Прикинь, ойлаңыздаршы. Ема, достар, қараңыздар. Так, ема, өрмекші адамның темір адамы, мынау қалай вообще? Ема, достар, так, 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 оп, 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 шешіп тастаймыз, шешіп тастаймыз. Так, екіншісін киіп көрейікші. А, сонда ана Тони Старк ана, достар, өрмекші адамға темір адам не жасап берген жоқ қой, тура сол ғой анау. Келесі алдыңғы бөлімде біз тауып алған болатынбыз, сонда Тони Старк жасаған болып тұр ғой осыны. Так, достар, давайте, видеоға лайк басып, арнаға жазылып отырамыз. Так, ух ты, достар, мына жақта алмазный блок жатыр ғой, датау алмазный блокты алып кетеміз, конечно. Мына жерде не дейді? Старк Индур Армор дейді, достар. Қараңыздар, мынандай костюмі тұр. Давайте, киіп көрейікші. Ух ты, достар, мына қараңыздар, темір адамның ең бірінші жасалып жатқан жаңағыдай несі ау деймін, типа өзінің ең жаңадан шығып жатқан туындысы ау деймін, ана типа ішіндегі тоқтары. Ема, достар, әдемі көрінеді мынау дейтін бар ғой. Давайте, давайте, осыны киіп алайық, қазір шешерміз. И мына жақта алмаздың өзі тұр, достар, 64 алмаз. Бүгінгі күнде біз баймыз және де темір адамның жаңағы персонажын тауып алдық, достар. Өте керемет, өте қызықты болды деп ойлаймын. Так, кеттік. Ал, давайте, оп деп тұрамыз да, супер ох, ё-моё, тұрады мынау дейтін вообще. О. Достар, тағы. Ух ты! Так, достар, мына қараңыздар, ема, неше түрлі. Ема, бүгінгі бөлім өте қызықты болды деп ойлаймын, достар. Сіздер, ой, давайте ұшайықшы, ұшайық. Ұшқан қызық қой, достар. Мен выживанияда жүрмін қазір, қараңыздар. Оп, оп, достар, қараңыздар. Вот, достар, осындай қызықты видео болды. Ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға жазуды ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде қандай, Скайблокта қандай бөлімді күткілеріңіз келеді, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыз, достар. Ал келесі видеода көріскенше, аман сау болыңыздар.